түркістанда карантин тәртіп орнағалы алғашқы азық түлік кесіп өтті бұл алғашқы рет өткізіліп отырған азық түлік өнімдерінің кесі. онда арыс қаласы мен келес ауданының тауар өндірушілері мен түркістан әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының ауыл шаруашылығы өнімдері төмен бағамен сатылды атап айтсақ картоп 80 теңгеден пияз 45 бес теңгеден қабат 60 және сиреті 1800 мың теңгеден жалпы 23 атаулы тауардан 294 бүтін онан 4 тонна өнім жүзеге асырылды алтынбұлақ автобекетінде кешке дейін жоспарланған жәрмеңке тауарлары түске дейін ақ тұтынушылар игілігіне сатылып халық ерте тарқады аталған іс шара барлық санитарлық талаптар сақтала отырып әр аптаның сенбі және жексенбі күндері өткізіледі түркістан облысы кәсіпкерлік және сауда басқармасымен ауыл шаруашылығы басқармасының ұйымдастыруымен өткен шараның басты мақсаты азық түлік бағасын тұрақтандыру